Тағдырымыз солай боп, Еуропадан да, Азиядан да тың жерді көтереміз деп, қазақтың санын азайтамыз деп, көп ұлтты болдық. Оны кемшілік деп санамау керек, артықшылығымыз деп санамау керек. Сондықтан біз әр ұлттың халқын бауырымызға басып үйренген халықпыз. Ал енді шетелден көшіп келеміз деген өз қазақтарымызды бауырымызға баса алмаймыз ба сонда? Қайдан келдің дейсіз бе? Алтай таудың ар жағынан келдім. Бай өлке аймағынан келдім. Әлі өңі бұзылмаған қазақтың қаймағынан келдім. Алтайдың өрнен келдім, Моңғолдың жерінен келдім. Дастарханы жиылмаған қазақтың төрінен келдім. Құпия сеніммен келдім, кеппеген теріммен келдім. Атамекенді аңсап, туған жерімнен келдім. Таулы алқаптан келдім, әрине алшақтан келдім. Қазақы сағынышымды ұлы далама тарқатқалы келдім. Не әкелдім дейсіз бе? Сағыныш сырымда келдім. Шықпаған үнімде келдім. Ешбір дақ түспеген тап-таза тілімде келдім. Асылдың сүйегін әкелдім. Ғасырдың тілегін әкелдім. Ескі қазақтың аңқау жүрегін әкелдім. Бабамның мұратын әкелдім, қажымас қуатын әкелдім. Ескі қазақтың инабат ұятын әкелдім. Өнердің көрмесін әкелдім, қыздардың зердесін әкелдім. Сіздер ұмытып қалған қазақтың бейнесін әкелдім. Атамекенге неге келдім? Жан мұңымды айтайыншы деп келдім. Қазақ күйін тартайыншы деп келдім. Қазақстан орыстанып барады дейді. Рас па екен? Байқайыншы деп келдім. Алтын ордам көрейінші деп келдім. Қолым ұшын берейінші деп келдім. Шетте тудым, шетте өстім ағайын. Дәл ортаңда өлейінші деп келдім. Атамекен нұр алайын деп келдім. Шертіп бір күй уанайын деп келдім. Сен жыласаң жоқтау айтып тоқтаусыз, сен қуансаң қуанайын деп келдім. Атамекен айналайын деп келдім. Күтіп алар бармағайын деп келдім. Қасіретің тұнып жасса көкейде, жырын болып сорғалайын деп келдім. Дұшпандарды бұқтырайын деп келдім. Кірмелерді ықтырайын деп келдім. Шетелде қазақтар бар айбарлы, құдіретін ұқтырайын деп келдім. Дүниеден бір кетейін деп келдім. Мәңгүрттерді күлкетейін деп келдім. Салт санамен дәстүрімді сіздерге, ұға алсаң үлгетейін деп келдім. Қайда жүрсе де қазақтың тарихи отаны біреу ақ қана дүние жүзінде, ол Қазақстан. Атамекеніміз жалғыз, ол бір уыс топырағына дейін қасиетті біздің ұлы дала қазақ еліміз.